Ал Кыргызстанның жоғарғы оқу орындарында болашақ мамандарды даярлауға арналған нақты саясат жоқ. Бұл пікірді Кыргыз елінде жоғарғы оқу орындары жүйесіне зерттеу жүргізген шетелдік сарапшылар айтты. Олардың айтуынша, отандық университеттер кәсіпкерлермен тығыз байланыста жұмыс істеп, еңбек нарығына қажетті мамандарды дайындауы қажет. Осы проблемаға байланысты сарапшылар Кыргыз университеттерінің оқытушылары мен ректорларына биыл сәуір айында Алматыда өтетін бизнес-инновация конгресіне қатысуға шақырды. Бұл шараға Орталық Азияның әр түпкірінен жекеменшік компаниялардың басшылары қатысады. Олар жоғарғы оқу орындарының ынтымақтастық туралы мәселелерді талқылайды. Мамандардың айтуынша, бұл кадр жүйесін жетілдіруге және екі тараптың қарым-қатынас орнатуына көпір болады. На первую позицию должны выходить работодатели. Бірінші кезекте жұмыс беруші кәсіби қоғамдастық болуы шарт. Олар мәселен, тіс дәрігерлері сынды медициналық институтты тәмамдағаннан кейін, дипломдарын қолдарына алғаннан кейін, мамандығына сай жұмыс істей алады ма, соны дәлелдеулері керек.